Эфирде Республикалық радиодың оғай бөлігі. Күн жақсы болсын бәйлі жолдастар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз өзіңнен игіде үлгі ал деп аталған бізім радио беруімізді. Böyle yoldaşlar söyletin lanız magarbi seyitertin Zagedan'da degen yatlavın. Zagedan'a baspaklar mı yetkendi? Ay orası bir baspakta ketti. Yırtkız bizim majamızda ötkündi. Bakırganda erijip akıl ketti. Muharbide keşe murat turgıstı. Men ayuı tağı kelgende köremen. Turup at өкіртіп ол йығылтты. Қарасақ ол Абхаздыкын өкірткен. Баспақларды ертенікті ертеңмен шығарамыз отлайдылар даңғылдан. Күн батарға йоймай әкетсем екен. Алты айдан тыншаярым ауылда. Абхазларға өтпекке деп барғанда салтлық маллар барым деп сорадылар. Әше дедік малларға қарағанда шабысаяқ деп яслар қанықтылар. Башна баш деп айта қойды ана қой. İslam'dan mamatlı da kızlardım. Tau basına ışıp yetip konğanlay Abkazlardın kongulleri buzuldu. Atın derdi, yenildim de yas Abkaz, yani atın artka aldı ana koy. Noğay atpan şabıspağa karagoz, semiz mal küzde etti ikon toy. Kere gün dolkun.
Bəli, yoldaşlar, söyle tınlağınız Soltanbek Ajikovtın uzak yollar degen xabarından bir üzükti. Kızgan kumğa batıp arğan em talğan zvot ayaqların tegaran alıp abıtlaydım. Tuğra tübede mıydı kaynatıp kün kızdıradım. Susap, əlsizlengen nemesler tavday kum adırlarga şalşal kauflanıp karaydılar. Olarga her bir kum tebedin, yılgınnın, kurayındın, kavmaqtın artında partizanlar bularda anılıp durğanday körünedi. Şnela, şnela, dep soldatlarga, kurgan erin yalap ofiser tamağı tınıp kışkıradı. Офицердің алдында бір томпақ ноғай кісі терлеген жүзін ымырғымен сүртіп ортаңлайды. Мәне бұ қотанды ярықпай қарт совхоздың тұқымлы қойларын бағадым. Оның кедесі коммунист, өзі милиционер. Бұ күндерде партизанлардың командирі, деді Домбай кісі офицерге қарап орыша. Офицердің янында жүрген немец ноғайдың сөзін көшірді. Ол отарды біз ұлы Германияның өрленуі не пайдаланма керек біз. Ондай бағалы тұқымлы қойлар бәзім нацияға салқат, деді офицер. Қотанды көріп солдатларға шалт абытлаңыз дегенді ымылады. Ем арасы көп кетпей, қотанға келіп, құйдан суық суды ішіп, сусынын қандырып, шешініп шомылып асадылар. Қотанның алдында бір құртқаман 16 ясларына келген ыспайы қыз тұр еді. Неместер оларды айуандай етіп көрмесе, әдемге де санамай, ұялу дегенді білмей шомыла берділер. Офицер бір ұзын, арық қансыз немецке бір затлар айтты. Арық немец жол көрсетіп келген ноғайға орысша көшірді. Ноғай қыпын-қыпын етіп, «Анай, бәтесе сенің байын қайда, отар қайда, кеден қайда» деп сұрайды. «Мен олардың қайда екенін білмеймін», деді құртқа. Сөйлеген ноғайға қарап, «Ем артын сыра, мен сені бұрынғы Құтлыбайдың тұтнаққа кеткен ұлы Макой туыл ме екен деймін» деп те қосты. Бұ сөзлерді есіткен Макой ерінде тұрып тыпыршыды. Оның көзлерінде ашудың уыттасады. Сенің оғырсыз кеден туылма мені шөпшісізден тұтнаққа тыққан. Тек көктегі латылы бәрінде көреді. Кім күнәлі, кім туыл? Біз алғасаған ман Алла алғасамайды. Сенің ерің туылма. Тері ыстан киіп битлеп жүрсе де, мені шүрсіз пақыр атамды қол көтерген. Ол туылма атамның алал қиынман, қазанған байлығын малын мүлкін алған. Алал қиыны дейсің ме? Деп құртқа оны мысқылады. Йоқ, ол бізім қиын, бізім байлық еді. Тек сенің имансыз атаң оны бізден ұрлаған еді. Ұрлаған зат дайымда арам. Кім күнәлі екен Алла Тала өзі біледі. Әлігі үшін Әзірәйіл қылышын сіздің қыл мойыңызға іліп тұры. Менің алдымда туыл, Алладың алдында яуап бересіз. Деп Макой екі қолын көкке көтеріп, жүзін сипады. Сенің атаңша Аллаға көп инанмайтаған еді, деп құртқа селекеледі. Не дейді бұ құртқа, деп ұзын немец Макойден орысша сұрады. Білмеймін дейді, бір затты айтпай-ақпан дейді. Деп Макой өзінен де қосты. Ясырады ол қызыл құртқа, ясырады ит. Оның ұлы коммунист, милиционер, партизанларының командирі. Ері болса, юықта бір ерлерде, ғадраларда отарды бізден ақашып ереді. Сіз әпесер бұлар ма біраз қаты сөйлеңіз. Бұлар үмсақты сүймейтаған, деп қосты. Ұзын немес көшірдім. Ол затты бізге үйретпесен. Вайс, қала біраз қолыңның қышуын қандыр. Бұ унтерменшілердің, ерт әдемлердің тілін ашпаға керек, деп яваплады офицер. Ұзын таяқтай Вайс белбауын шешіп құртқады соқты. Төсекте ятқан қарусыз құртқа бір ұрғаннан оқты ыңыранып жерге жығылды. Ем ашудан немецлерді қарғап басылады. «Итлер ұялмайсыз ба, пішелермен соғыспаға, қайтып қолыңыз көтерледі, анады төбелемеге. Господин офицер, аяңыз менің қарт анамды, ол маразлы», деп қыз офицердің етегін құшақлады. Офицер иреніп оны етегімен итеді. «Йоқ, бұ күн әдемді пісіріп алып бариатыр, қайтып бұ унтерменшілер мұндай яшайдылар екен», деп үйге кіріп кетті.
Вайс, мында-мында кел, деп офицер қауфлы қышқырды. Оның қорқынышлы тауысын, ем тапаншадың атылған сеслерін естіп немецлер партизан деп үйді құрсап алдылар. Ама кірмеге игері етпеді. Соң Вайс, ем бірнеше солдатлар есікті теуіп ашып, үйге атылып кірділер. Вайс, қара, көресіме, деп тамға көрсетті. Ашудан тұншығып офицер. Хенде хох, деп Вайс автоматын офицер көрсеткен бетке бұрып атты. Онда қолын алдыға созып, Лениннің суреті тамда ілініп тұр еді. Қалауыл құтқа, қалауыл қыз, деп офицер қышқырды, ерді тепті тыпыршыды. Ессіз құтқада келіп немістер тезекті етіп офицердің аяғының астына тастадылар. Қызды елкесінен итеп ерге шөңтірділер. Яп ауызыңды, деп Макой құртқаның аузына ауыр етегімен тепті. Атың кім? Деп офицер қызды сорады. Марипат. Түстір тамнан, деп ол Лениннің суретін көрсетті. Марипат іркілді. Құтырған офицер құртқаның көкірегіне етік пен басып, бармағыман тамдағы Лениннің суретін көрсетті. Анасының аузынан, бұрыннан қан келген көріп, Марипат юзін қолларман яуып, өксіп елап басады. Мені қой, Марипат, өзіңнің басыңды сақла, сен әлі де яссың. Айттым та мен саға, аданасыңнан партизанларға кеттеп, кетпедің көзім, әзізім, менім күнім көптен саналған. Бұл немесілер мені өлтірмесе, мараздан өлейек едім. Біз яшауды атаңман көп қиналдық, ама біз нәсіплі яшауды құрдық. Ол нәсіпті бізге тамда ілінген суреттегі Ленин берген. Сақлаңыз біз нәсіпті аданасыңман, бүйтлер бәрімізді өлтіріп болмасылар. Яп ауызыңды, құртқа яп, деп Макой оның бетіне тепті. Ол яшау енді қайтып келмейек. Келмес, міне қара, қолдағы бес бармақтың өзі де теңті ол, деп ол құртқаның көзіне түртті. Әсен бәрінде тең етпеге сүйесің. Соң ол офицерге қарап қосты. Екеуінді өлтірмей керек, бұлар бәрісі де коммунистлер, дедім. Бәлі юлдаслар, сөйлесіз тыңладыңыз, біздің белгілі шайырымыз, язушымыз болған Солтахан Аджиковтың «Ұзақ йоллар» деген хабарынан бір үзікті. Ерлаш десең, ерлар едім, домрам шегі үзілген. Айчы десең, айтар едім, сөзім дерті. Айчы десең, айтар едің, сөзім дерті бұзылған. Ерен айғыр ерлер едім, үйім бауым кесілген. Әткені сорар еді, сақалсыз да ақылым ол. Әсіреткені сорар еді, сақалсыз да Бирерім
koyar edim. Yanta kara kızda serdim zaman yetip tozdurgan ortekimdi şerterdi kanaribim özülge ortekimdi Kınaribim üzülge Katlamamdı yasar edim Tandır süngün tezek Saklardım kırk badırım kırılgan Serbet sudu kuyardım Edil uzak yayık Serbet sudu kıyardım Edil uzak yayık yok Kel oldurup sarışaydın Sarkın sana Sarkın sana şey. Böyle yoldaşlar süretin lağız Maganet Kerimov'tun yatlauların. Yarık künnün sәулесіндей болып sen, yarık ettirip endin közüm aldında, sol vaqıttan alıp menim yüreğim, tınışlığın yoydı iyi soğulda. Qarap turup yüreğimge ne ettin, yürgün yerde tek bir seni közleydi, tek turmaydı ol endigi qabında. Тыныс таппай сені күнде ізлейді. Көкірегім бұзылмаға тұры біл, яз күнандай тебенеді жүрегім, сені таппай сені көрмей әрігім, оны билеп әш болмай-ақ ендігі. Инан. Инан сенсің менің ярық юлдызым, қараңғыда жол көрсеткен ярығым,
İnan sensin yaşaudı süydürgen, yüreğimde sensin senim endirgen. Sensin oğa tınışlıktı yoydırgan, en de onu jiye-jiye soğutırgan, sensin meni inandırgan küşümge, sensin ikon iske daurendirgen. İnan sensin bolgan menin baylığım, inan sensiz men bolaman kaygılı, inan mağa sensin menin nasibim, sensin menim kuanışlı kongulim, inan sağa əsretpen kündemen, sizin bette aylanaman tündemen, inan sensiz közüm bir zatta görmeydi, inan sensiz tınıs alğım gelmeydi. Şaşa yoldun yürü yoruğun toluk epte hareketlemeye gerekler. Yayışılar da em kolik yürgüsüşülerdi. Sol ekülerden arasında yolda bir kışkey min bolsa, yol bale kazasının tamamı oran tabadı. Yolda bütün de kısaylarında yayışılar em kolik yürgüsüşülerdi. Birbirlerimin anlamlıq tüzbeye gerekler. Birinciley, yayışılarga şaşa yoldun bir yağından ana bir yağına bütün de kalada bolğan şaklarında kayerde bolsa sol yerden ötpege yaramaydı. Onun da özünün yosığı yol öt atağın yeri boladı. Ekinçiley, yayışılar em kolik aydaşılar da şaşa yolda asıqıslı keli atırgan polizia, bale kazasından kutkaru, tezlik medicinasının yardamı dep atalgan koliklerdi korseler, tez oq koliklerge yol bermege tiyisler. Әр бір адам, яйышы болсын, көлік айдаушысы болсын, yolda yürüdің yosығын толық епте бітіріп, бір-бірлерімен yol татымылықларын құрсалар, бәле қазасының yollары буылырлар деп білдіреді Адыхабілдің ішкі істер бөлігінің құлықшылары. Бәле yoldaşlar, соңынан біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.